Маңғыстау облысында браконьерлікпен айналысқан бірнеше отбасы ұсталды. Форт Шевченко қаласы мен Қызылөзен ауылының тұрғындары бекірені заңсыз аулап, оны үйінде сатып табыс тауып келген. Бұл қылмыс прокурорлар жүргізген рейд кезінде әшкере болды. Үйінен 300 келедей жаңа ауланған қызылбалық пен кептірілген бекіре тәркіленді. Балық аулауға тыйым салынған 5000 метрдей аумен жүйткүйтін жеті қайық табылды. Осылайша мемлекетке 2 миллион теңгедей шығын келтірілген. Мемлекет қорғауына алынған бағалы балықтарды сатумен бүгін бүкіл отбасы мүшелері айналысқан, дейді прокурор. Сонымен қатар аталған мекенжайдан Ақандық аулар 5000 метр және Ямаха үлгісіндегі 7 қайық моторы алынды. Қазіргі таңда аталған деректер бойынша мамандандырған табиғат қорғау прокуратурасымен қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдарын жүргізу үшін Маңғыстау облысы ішкі істер департаментіне жолданды.